Достан сәл ақылдаса сәл. Болмады ма? А, болмайды. Екеуі таласты. Кім анау, кім? Соңғы айналым. Қайырбек пен кім? Астана. Астана. Мақсат қайда? 15 нөмірлі шабандоз айналымнан шығып қалды. Қайырбек, Қайырбек шықты Қайырбек бір келе жатыр. Бә, болмайды ғой, Қайырбек. Бірінші орында нөмір 12 Қарағанды. Екінші орында нөмір 20 шабандоз келе жатыр. Қордай, Кенен ауылы. Жетіп алады. Нөмір 21 шабандоз үшінші орында келе жатыр. Петропавл. Мінекей айналымның қақ ортасынан өтті. Соңғы айналым мәрені қиятын сәтте келді. Ардақты ағайындар, Давай, давай, Гавур. бірінші орында Кет, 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 давай, давай, Гавур, айда. шығып отыр. 20 Қордай, Кенен ауылы. Екінші орын Петропавл 21 нөмірлі шабандоз. Айда, блин. Жаса бросок ты, блин. Мінекей қызықтың көкесі болып жатыр, ардақты ағайындар. Айда! Бас! Давай! Бас, бас! Музыка ақырын, музыка ақырын. Айда, Гавур, бля. Давай, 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 давай. Бізге солар келмей жатыр қазір, айтқа бермеңіздер. Айда, Гавур! Молодец, блин! Ё-моё! Бірінші орында нөмір 20. 20, 20, Қордай. У, Гавур! Екінші орын 20. 12 Қарағанды. Аттың аты Бойгезер. Шабандозы Айдар. Қайырбек. Аттың иесі.